Қазіргі таңда жаңа оқу жылына дайындық қыза түсетін маусым. Ата-аналар балаларды оқу құралдары мен киім-кешекпен қамтамасыз етуге кіріседі. Елімізде бірыңғай мектеп формасы бекітілген. Сондықтан әр ата-ана талғамымен қалтасына қарай таңдау жасайды. Оқушылардың киім үлгісі келесі мәселе туралы тілшіміз баян етсін. Жаңа оқу жылы таялған шақта ата-аналар мен мектеп оқушылары ең алдымен мектеп формасын іздейді. Бірақ баланың таңдауы бекітілген талапқа сай келмеуі мүмкін. Себебі мектеп формасына қатысты ережелер еліміз бойынша біртекті болуы шарт. Облыстық білім басқармасы мектептерде оқушылардың бірыңғай қара көк түсті формасын бекітті. Біздің облыс бойынша жасалынып жатқан жұмыс, яғни бір мектепте, екінші мектепке барғанда ауылдан қалаға немесе қаладан ауылға да көшіп кетеді ғой. Сол уақытта бір түс болсын деген. Ал басқа талаптарында ешқандай өзгерістер жоқ, және ол тағы да айтып кетеді. Бір тіндеп кезең-кезеңмен жүргізілетін мәселе, бір жылдың ішінде емес. Ата-ана мектеп формасын өз қалауы бойынша таңдай алады. Бастысы, негізгі бекітілген ережеге сәйкес болу керек. Қала тұрғыны Ботагөз Мизамғалиева облыс орталығындағы нөмірі 21-ші орта мектепке үлкен қызы Көркемді өткен оқу жылында бірінші сыныпқа апарған. Енді екінші қызы Ақнұрда биыл мектеп табалдырығын аттамақ. Ботагөз мектеп формасы мен оқу құралдарын сатып алу кез келген ата-ананың қалтасы көтере бермейтінін айтады. Киімді қымбат қалдық. Енді биыл білмеймін, әлі алған жоқпыз. Алла қаласа, августтан бастап аламыз киімді оларға. Қымбаттаған деп ойлаймын. Иә, қымбаттаған деп ойлаймын енді. Былтырғыдан екі есеге қымбаттаған шығар. Қазір бәрі қымбаттап жатыр ғой. Келесі бір қала тұрғыны Аққұмыс Мерғалиеваның айтуынша, іздеген жанға мектеп формасы көп дейді. Ұлы Дамир алдағы оқу жылында 10-шы сыныпқа барады. Қазіргі таңда мектепке даярлық басталып та кетіпті. Көптеген көгілдір түсті, көк түсті костюмдер қазіргі таңда дүкендерде көп, және сонымен қатар қыз балаларға арналған көк түсті көліктерде жеткілікті де ойлаймын. Не өткені деген көптеген дүкендер мен базарларда қазіргі таңда инстаграмларда осындай көліктердің әртүрлі үлгідегі жылы қысқа жеңді, ұзын жеңді көліктер көбірек кездесілуде. Мектеп формасы бірінші кезекте классикалық үлгіде тігілген болуы шарт. Ұлдарға пиджак, жилет, шалбар және ақ жейде ұсынылады. Қыз балаларға классикалық ақ жейде, белдемше және сарафан болуы керек. Кеңселік үлгідегі белдемшенің ұзындығы тізеден 5 сантиметрден аспауы тиіс. Мектеп формасына түрлі конфессиялардың діни киім элементтерін енгізуге жол жоқ, талап солай. Облыс орталығындағы нөмірі 21-ші жалпы білім беретін орта мектепте 1532 оқушы бар. Биылғы жылы бірінші сыныпқа 170 оқушы қабылданады деп жоспарланған. Олар 7 сыныпқа бөліп оқытылады. Биылғы форма былтыр да осы біздің мектепте көк қара көк түсті көйлек, жаңағы шалбар ұл балдарға жаңағыдай. Ешқандай қиындық жоқ? Жоқ, ешқандай қиындық жоқ. Себебі бұл формада біздер бұдан да бұрын осы форманы балдарымыз киіп жүр, оқушыларымыз. Сондықтан да бұл өздері ата аналар қабылдады осы жаңағыдай. Содан ешқандай қиындық туындаған жоқ. Бүгінгі таңда біздер дайын деп ойлаймын. Айта кетер бір жайт, егерде былтырғы оқу жылынан қалған мектеп формасы болса, оны киюге рұқсат етіледі. Бастысы, бекітілген талапқа сай болуы шарт. Біздің байқағанымыздай, тағы бір түйткіл, көптеген дүкендер мен сауда орындарында мектеп формасы әлі күнге дейін жаппай сатылымға шығарылмаған. Сауда орталықтары әкімшілігінің айтуынша, бірер аптада жаңа топтамалар сатыққа шығарылатын көрінеді. Ұлықпан Елеуір, Рүстем Ишанов, Аида Сағидолла, Ақжайық телеарнасы.